Көпшілік үшін басты сауал азық-түлік тапшылығы болмай ма? Ауыл шаруашылығы министрлігі елімізде азық-түлік қоры да қажетті шикізат та жеткілікті. Әлеуметтік маңызды деген азық-түліктің 1,5 миллион тонна қоры бар деген арнайы мәлімдеме есебіндегі ақпар таратты. Себебі дүрбелеңге түсіп жатқандар бар. Ал тасымал қалай болмақ? Оңғар Алпысбайұлы жалғастырады. Қазақстандық кәсіпкерлер Ресей мен Украинаның арасындағы соғысқа байланысты қыруар шығынға ұшыраған алдыр. Әсіресе тауар жеткізу мен есеп айырысудағы бөгет себеп. Мәселен, Бегарс Дәулен мемлекеттік сатып алуларға қатысып, сырттан түрлі тауар тасиды. Соңғы жаңалықтарға байланысты елге өнім жеткізу мүмкін болмай тұр. Ал тапсырыс берушілер келісім шарттың уақытылы орындалуын талап етеді. Мы страдаем по неисполнению договоров. Біз бұған дейін бекіткен келісім шарттарымызды орындай алмай жатырмыз. Басты мәселе осында. Тауарлардың көп бөлігін Ресей арқылы әкелетіміз, ал қазір тапсырысымыз қашан келеді, келеме жоқ па белгісіз болып тұр. Басқа жақтан сатып алайық десек, доллар өсіп кетті. Шығынға батамыз. Кәсіпкерлікпен айналысқаны 10 жылдан асқан әскер Башиев фабрикасына матаны Түркиядан алады. Алайда құлмалы валюта салдарынан материал жеткізушілер келісім жасаудан бас тартқан. Тауарды Қазақстанға жеткізуде де біраз мәселелер бар. Үкімет қазір бізге көмектеспесе, онда мына кішігірім бизнес, әсіресе өнім шығаратын кәсіпорындар, олар құрылды, банкрот болып қалады. Біздің артымызда 50 шақты адам. Олардың мысалы семьялары көбінесе әйелдер. Тауардың кешігуі, жеткізу қызметінің қымбаттауы, шетелден алдыратын шикізат бағасының шарықтауы, бұрынғы валюта бағамымен жасалған шарттар, банктердің несие рәсімдеуден бас тартуы сынды мәселелер отандық бизнес өкілдерін алаңдатып отыр. Пандемиядан соң енді ғана бой түсіп келе жатқан еді. Жинаған терген шын айтқанда пайдамыз. Былтыр 200 миллиондай пайда болды. Қазіргі кредиторская задолженность болғанына, біздің дебиторская задолженность 160 мыңнан шығын болып тұр, миллионнан. Сонда былтырғы пайдамыз биыл жоқ болды, 200 жұманың арасында. Қазір 104 кісі жұмыс істейді. Солардық жұмыссыз қалмасын деген ойымыз бар, соны қаншама күшіміз жеткен шейін соған тырысамыз. Азық-түлік тауарлардың импортына 3 министрлік: ауыл шаруашылығы, сауда және интеграция, индустрия және инфрақұрылымдық даму министрліктері жауапты екен. Қазақстан қандай тауарларды қай елдерден және қандай көлемде келетінін бір-біріне сілтеп ақыры нақты жауап бермеді. Дегенмен басым бөлігі Ресей арқылы тасымалданады. Мәселен, қант талайық. Былтыр 300 тонна импорттаған екенбіз. Оның 70%-ы Ресейден. Қазірдің өзінде кейбір сауда орталықтарында халықтың қантқа таласып жатқаны түсірілген видеолар әлеуметтік желілерде таралып жатыр. Ал ауыл шаруашылығы және сауда және интеграция министрліктері елде қант тапшылығы жоқ, халық жалған ақпаратқа сеніп дүрбелең басталып кетті дейді. Тамыз айының соңына дейін осы жылдың қантқа байланысты келетін болса, қанттың қоры құрылған, ешқандай жетіспеушілік оған дейін болмайды. Тамыз болмай тұрып та жаңағы шетелден кез келген мемлекеттен алуға болады 250 тоннаға дейін. Яғни ол уақыттан кейінде бір жетіспеушілік болады деген ондай әзірге риск жоқ. Қазір Ресейдің батыс елдерімен байланысы үзілгендіктен тауар тасымалы да тоқтады. Сондықтан олар алдымен ішкі нарықты толық қамту үшін бірқатар тауарлардың экспортына тыйым салды. Қашанға дейін созылары белгісіз. Бұл біз Ресейден алып отырған ет, сүт өнімдері, құс еті, жұмыртқа сияқты көптеген тауарлардың тапшылығы болуы мүмкін деген сөз. Үкімет жанынан құрылған жедел штаб анализ жасауға кіріскен. Қазір ұлттық экономика және қаржы министрлігі бірнеше сценарий дайындап жатыр. Соған сәйкес қаржылай қолдауға қаражат бөлінеді. Біз түрлі сценарийге дайын болуымыз керек. Тауар тасымалында тоқырау болмасы үшін баламалы жолдар қарастырылып жатыр. Ең негізгісі Транскаспий халықаралық көлік дәлізі. Бүгінде Қазақстан, Әзербайжан және Грузия арасында үш жақты келісім жүріп жатыр. Жоспар бойынша бұл бағытта жыл соңына дейін 2 миллион тонна жүк тасымалданады. Басым бөлігі мұнай өнімдері, металл өнімдері, көмір, мыс және тағы да басқа жүк түрлері. Бұл жүктер Қазақстанның Каспий маңындағы Ақтау құрық порттары арқылы әрі қарай Әзербайжан, Грузия, Түркия және Еуропа елдеріне бағытталатын болады.
Жоспарды жүзеге асыру үшін бізге Каспий теңізінің жағасындағы порттарымызды қайта жаңғырту керек. Ақтау портын контейнерлік хабқа айналдыру жоспарлануда. 2025 жылдың соңына дейін 100 мың контейнерді өткізу жоспарлап отырмыз. Жаңа бағыттағы тасымал құнына жаңа тарифтер бекітілетіні хақ. Ал логистика тұтынушыға жететін тауардың бағасына тікелей әсер етеді. Қазіргі таңда әлі толық нақты сандар саналып жатыр. Өйткені логистика болғанда 20-30%-ке өсуі мүмкін. Қазір бізде де жағдай жылдам өзгеріп, өзгергенде де күрделеніп барады. Анализ жасау және икемделу күн тәртібіндегі басты шарттарға айналды. Мысалы, Ресей және Украина арқылы тауар тасымалы тоқтағандықтан Транскаспий дәлізінің әлеуетін арттыратын уақыт жетті. Алдымен экономика, сосын саясат дей тұрып, экономиканы да жетістірмегеніміз осындай сәттерде айқын көрініп. Экономикамыздың шикізатқа байланған күйі қалғаны, дайын өнім тіпті азық-түлік бойынша импортқа тәуелділік, тауар тасуда және жеткізуде Ресейге тәуелді болу. Дегенмен, дағдарыста мүмкіндіктер уақыты деген бар. Оны билік пен бизнес білуі тиіс. Оңғар Алпысбайұлы, Дәулетбек Абдрахманов, Апта.